Биік күмбездер, мәрмәр тастар, ескерткіштер. Бұл саябақ немесе мұражай емес. Алматыдағы ең атақты қорым Кеңсайдың бейнесі. Бай бағландар мен зиялы топ өкілдері жатқан Алматыдағы бұл зиратқа екінің бірі жерлене бермейді. Тек қалтасы мен беделі көтергендер ғана. Қалталылар қабірі бір-бірінен асып түседі. Сол жерде қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқов жерленген. Алайда әнұранның авторына қойылған күмбездің көркі кетіп, тозығы жеткен, көрген көзге ерсі көрінетін көрініс атқамінерлердің назарынан тыс қалған секілді. Бұл әнін жүрегінде сақтағандардың Шәмшіні шеттеткендігі ме? Шәуілдердің жусанын ескеп топырағында ұнап өскен бала бар қазақтың Шәмшісі атанып, қазақ музыкасының бойтұмарына айналған, көмейіне құмыр құс ұялаған әншілердің бағын ашып, өнерге жолдама алып берген әсем әндер бүгінде әркімнің көкейінде қалбақ тұр. Шәмші Қалдаяқовтың зираты қазір Алатаудың бөктері Алматы қаласындағы Кеңсай бір мазарында жатыр. Әнұранымыздың авторы бүкіл қазақтың маңдайына біткен жұлдызы мәңгілік тыныс тапқан жерінің сыйқы қашқан. Көріп тұрғандарыңыздай қабырғаларының беткі қабаты түсіп, зираттың басы үйіндіге айнала бастаған. Жыл сайын қазақтың әрбір түкпірінде қыруар қаржыға жасалатын кең ауқымды шаралардан гөрі бір сәт композитордың жатқан жеріне көңіл аударғаны дұрысау. Аса көрнекті сазгер ән жанрының әйгілі майталманын дәріптеп тірі кезінде дұрыс құрмет көрсете алмағанымыз жасырын емес. Ән арқылы танылып жүрген өнер жұлдыздары былай тұрсын, билік басындағылар қазақ вальсі королі деп атағын аспанға шығарғанда абырой жинағанымен өлінің әруағын сыйлап зиратты жөндеуден өткізіп жасауға атқамінерлердің шамасы келмегені ме? Назгүл Батырхан, Нұрберік Тұрғын, Рауан Амангелді, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.